саламатсыздар ма, тыңдаушылар. Экологиялық мониторинг бойынша келесі тақырыбымыз экологиялық мониторингтің жіктелуі. Яғни экологиялық мониторингтің жіктелу ерекшеліктерін қарастырамыз бүгінгі сабақта. Мәліметтерді ортақтастыру сипатына қарай қалай жіктелетіндігіне, қолданылатын тәсілдеріне байланыс қалай жіктелетіндігіне және құрама экологиялық мониторингті қарастырады екен біз бүгін. Мониторинг жүйелерінің жіктелуіне келетін болсақ, жалпы мониторингті біз қалай жүргіземіз, мониторинг қоршаған ортаның сапасы дегеніміз не, мониторинг бақылау жүргізудің принциптері, негізгі атқаратын функциялы қызметтерін бәрін талдай келе, біз уже жалпы экологиялық мониторингтер қалай жүктеледі екендігі соған байланысты бүгінгі лекциямызды арғарай жалғастырып кетеміз. Яғни мониторинг жүйелерінің жүктелуінің ең үлкен кеңінен қолданылғатын түрін сіздер өздеріңіз кестеден көріп отырсыздар. Яғни жүктелу қағидаттары байланысты және қазіргі таңда жұмыс істеп тұрған мониторинг түрлерімен сәйкестендіріп қарастырамыз. Яғни жүктелу қағидаттары бойынша жүйелік тәсілі бойынша. Яғни біз мониторингті зерттеу кезінде қандай тәсілдерге бағынамыз. Міне соған байланысты біздер мониторингтің медициналық, биологиялық мониторинг, экологиялық мониторинг, табиғи қорлар мониторингі, климаттық мониторинг, немесе биоэкологиялық, геоэкологиялық, экология геохимиялық, геожүйелік мониторинг деп жіктейді екеміз. Бақылау әдісі бойынша физикалық мониторинг, химиялық, биологиялық көрсеткіштері бойынша мониторинг дейміз, немесе спутниктік мониторинг, немесе дистанционды мониторингке бөлінеді екеміз. Қазіргі проблема қоршаған ортадағы туындаған проблемалардың өзектілігіне байланысты және олардың алып отқан орындарының маңыздылығына байланысты, мысалға мұхиттар мониторингісі, озоносфера мониторингісі, сіздер білесіздер қазіргі озонның жағдайына байланысты, қандай түрге келіп жағдайға келіп отқандығына байланысты, мысалы климаттық мониторингті бұл жерде қосып кетсек болады. Әсер ету көздері мен факторлары бойынша ластаушы көздер мониторингі, немесе ингредиенттік мониторинг, компоненттік мониторинг деп бөлсек, ерекшеліктеріне байланысты бөлсек болады. Әртүрлі орталарға байланысты атмосферадағы, гидросферадағы, топырақтағы, криосферадағы және биотадағы антропогендік өзгерістер мониторингі деп ерекшеліктеріне байланысты бөлсек болады. Биосфераның негізгі құрамдас бөліктерінің реакциясы бойынша геофизикалық мониторинг, биологиялық мониторинг, экологиялық мониторинг деп бөлсек болады. Енді әмбебап жүйелерді қолдануға байланысты ғаламдық, яғни базалық, аймақтық, инфактық деңгейлердегі мониторингтер, сонымен қатар фондық, палеомониторинг, яғни тарихи мониторинг және бір мемлекеттің шегінде болатын болса, ұлттық мониторинг деп жіктесек болады. Мұнда біз зерттеу объектісіне, зерттеу мақсатына байланысты мониторингті осылай бөліп қарастырсақ болады екен. Сонымен қатар, мен бірнеше мына жерде слайдта өздеріңіз көріп отырғандай бірнеше мониторингке кішкене тоқталып өтсек дейміз. Мысалы, ғаламдық мониторинг, немесе биосфералық мониторинг. Халықаралық ынтымақтастық негізінде жер биосферасындағы әлемдік құбылыстар мен процестерді зерттеу арқылы назарға ұстап, экстремалды қолайсыз жағдайлардың болуы туралы уақытылы ескерту жасап отыру. Базалық мониторинг, немесе фондық, жалпы биосфералық табиғи құбылыстарда бақылау жүргізу. Ұлттық мониторинг бір мемлекеттік шегінде арнайлық құрылған органдар арқылы жүргізілетін мониторинг. Аймақтық, белгілі бір аймақта
қау шаруашылығын қарқынды игеру барысында ірі аудандар көлеміндегі құбылыстар процестерді зерттеу арқылы жүргізу. Мысалға, бізде Қазақстан Республикасы бойынша, мысалға, батыс аудандарда мұнай өңдеуге байланысты жаңағы аймақтық мониторинг ретінде қарастырсақ болады екен. Импактылық мониторинг, ерекше қауіпті зоналар, мен жердегі аймақтық және жергілікті антропогендік әсерлер мониторингісі арқылы жүргізіледі екен. Сонымен қатар геохимиялық мониторинг, яғни бұл жаңағы қоршаған ортаға түсетін ластаушы заттардың мұхит жер беті, жер асты суларының, мұхит пен теңіз суларын, жалпы топырақтың, атмосфералық ауа құрамындағы химиялық заттардың құрамын бақылайтын, химиялық ластағыш заттардың таралуын тексеретін жүйе. Геофизикалық мониторинг бұл қоршаған ортада физикалық процестер мен құбылыстардың, яғни жаңа электромагниттік өрістердің, шудың, жылудың, радиоактивті заттардың қоршаған ортаға тигізетін әсерін бақылау жүйесі. Биологиялық мониторинг, биоиндикаторлар көмегімен жүргізілетін мониторинг. Мысалыға, экобиологиялық мониторинг қоршаған ортаның екі құрам бөлігі – химиялық және биологиялық бақылауға негізделген мониторинг. Сонымен қатар, қоршаған ортаның құрама экологиялық мониторингісіне тоқталып өтсек болады екен, бұл қоршаған табиғи орта объектілерінің ластану деңгейіне баға беруге, адам және басқа да тірі ағзалардың денсаулығына зиян тигізетін өте қиын жағдайдың тууы арқылы ескертуге арналған бақылау жүйесін ұйымдастыру. Ол жергілікті аймақтық фондық болып бөлінеді екен. Бұл яғни өте шиеленіскен экологиялық жағдайдың алдын ала ескертуге арналған бақылау жүйесі үшін ұйымдастырылған мониторинг түрлері екен. Оның өзі құрама экологиялық мониторингтің мақсаты жинақталып алынған мәліметтерін негізге алып, адам тіршілік ететін ортаның және экожүйелер жағдайын сипаттайтын көрсеткіштері мен функционалдық бүтіндігінің сақталуына баға беру, яғни экологиялық нормативтердің сақталуын бағалау. Осы көрсеткіштердің өзгеру себептерін анықтау және осы өзгерістердің тигізетін зардабын бағалау, сонымен қатар тіршілік ортаға экожүйе жағдайына диагностикаға жасап, көрсеткіштерді түзетуге қажетті шараларды белгілеу, зиян тигізілмей тұрып қолайсыз жағдайлардың болмауын алдын ала ескертетін шараларды анықтап, соларды қамтамасыз ету құрама экологиялық мониторингтің негізгі мақсаты болып табылады екен. Енді бүгінгі лекцияны қорытындылай келе, негізгі мәселелерге тоқталып өтсек. Экологиялық мониторингтің жүктелуі, яғни жүктелуі негізінен бұл зерттеу объектісіне, зерттеу масштабына, ластаушы заттардың көздеріне және шиеленіскен экологиялық жағдайдың алдын алу мақсатында немесе қолданылатын тәсілдерге байланысты экологиялық мониторинг бірнеше түрлерге бөлінеді екен. Соны біз бүгін түсіндіріп өттік. Келесі лекцияда кездескенше сау саламатта болыңыздар.